Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мерлан Алтынбек. Жаңбырлы күндер өтті. Синоптиктер осы аптада күн 25 градусқа дейін жылиды деп болжап отыр. Ал облыстың оңтүстік аудандарында ауа температурасы 28 градусқа дейін көтерілуі мүмкін. Жауын-шашын жаумайды. Осы апта жауын шашынсыз болады. Түнде және таңертең тұман түсуі мүмкін. Желдің екпіні бәсеңдейді, күн жылиды. Қалада түнгі температура 10-12 градус, күндіз 22-24, кей жерлерде 28 градусқа дейін ысиды. Жылу құбырларының гидравликалық сынағынан кейін қаладағы кейбір үйлер ыстық сусыз қалды. Мәселен, қазір Сәңкібай Батыр даңғылындағы және Болашақ ауданындағы бірқатар үйлерде ыстық су жоқ. Трансэнерго мекемесіндегілер ақаулы құбырлардың әлі де жөнделіп жатқанын айтады. Сәңкібай 161 үйінде қазір ыстық су жоқ деп. Онда біздер кешегі күні кіреберістегі құбырларын алмастырып, оны біздеу жағына жіберген болатымыз, дегенмен ішіндегі ақауларын кейске қаз жөнде батыр. Сонда үйлер, деген атек қын су, ұсы сұсы қалған үйлер бар. Болашақта жоқ дейді? Болашақта сұсу бар. Жаңа несі жылулығы шамалаздау болған, деген бүгінгі таңертеңнен әзір тексеріп, регулировка жұмыстарын жүргізіп жатыр. Ұсы су деген онда бар, жоқ емес. Хабарымызды жалғастырамыз. Ақтөбе мен Канада арасындағы байланыс нығаймақ. Ауыл шаруашылығы мен тау-кен өндірісі жақсы дамыған Канададан өңірімізге инвесторлар шақырылады. Бұл мәселе бүгін облыс әкімдігінде талқыланды. Канаданың Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Шон Стайл мен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев кездесті. Бүгін облыс әкімі Бердібек Сапарбаев Канаданың Қазақстандағы төтенше және өкілетті елшісі Шон Стайлмен кездесті. Облыс әкімдігінде өткен кездесуде Бердібек Сапарбаев канадалық қонақты өңіріміздің мүмкіндіктерімен таныстырды. Екі тараптың ауыл шаруашылығы мен тау-кен өндірісін дамыту мәселелері талқыланды. 10% нефти, 25% газа, 100% хрома добывается на территории нашей области. Канада және Қазақстан аумағымен ауа-райы жағынан бір-біріне қатты ұқсас. Сіздің елде ауыл шаруашылығының да жақсы дамығанын білеміз. Ал біздің өңірімізде тау-кен өндірісінің 10% мұнай, 25% газ бен 100% құрым өндіріледі. Ауыл шаруашылығы да жақсы дамып келеді. Мүйізді ірі қара өсіруді жолға қойып жатырмыз. Канададан инвестиция тартудың өңіріміздің экономикасының дамуына ықпалы зор. Соңғы жылдары облыстағы Актеп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Канада елінен ангус тұқымдас 2000 бас мүйізді ірі қаралған. Алда оның санын арттыру жоспарланып отыр. Бердібек Сапарбаев, егер канадалық инвесторлар қызығушылық танытса, біздің тараптан барлық қолдау көрсетілетінін атап айтты. Мұнда мүйізді әрі қараны өсіруге мүмкіндік мол екен. Актеп жауапкершілік шектеулі серіктестігі айыс сүт өнімдері компаниясымен байланысымыз жақсы. Оларға біз консалтингтік көмек көрсеттік. Алда бірлескен кәсіпорындар ашып, жұмыс жасауды жоспарлап отырмыз. Ал тау-кен өндірісіне іздеу бұрғылау жұмыстарымен айналысатын компанияларымыз бар. Еуропа елдеріне қарағанда Қазақстанда ет өте арзан. Осылай деген облыс әкімі Бердібек Сапарбаев алда ауыл шаруашылығы жерлерін екі есеге арттыру туралы жоспарларымен бөлісті. Оған қоса аймақ басшысы келер жылға шетелдік кәсіпкерлерді өңірімізге арнайы іссапармен шақырды. Канадалықтарға облыстың ауыл шаруашылығы мен тау-кен өндірісі кеңінен таныстырылмақ. Басқосуда спорт және мәдениет саласын дамыту мәселесі де сөз болды. Екі тарап та өңірімізде балалар хоккейін дамытуды көздеп отыр. Әсел Салимова, Жасан Жұбай, Тәулік. Бүгін облыс әкімінің орынбасары Қайрат Бекенов төрағалық еткен өңірлік үйлестіру кеңесінің кезекті отырысы өтті. 15 шағын және орта бизнес субъектілері бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде субсидия алу үшін өз жобалары мен бизнес жоспарларын таныстырды. Өңірлік үйлестіру кеңесінің кезекті отырысында 15 кәсіпкердің бизнес жобалары қаралды. Бизнестің жол картасы 2020 бағдарламасы шеңберінде мемлекеттік қолдау үшін шағын және орта кәсіп иелері бизнес жоспарларын ортаға салды. Солардың бірі Қандағаш коммерция групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Мен Қандағаш коммерция групп жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің директорымын. Қандағаш қаласында шұжық өндіру бойынша цех ашуға Халық банкіндегі несиесіне кепілдік алу түрінде мемлекеттік қолдау үшін келдім. Жоба жүзеге асса, аудан тұрғындарын экологиялық таза ет өнімдерімен қамтамасыз етуге мүмкіндік туады.
Тағы бір жоба Қарғалы ауданы Қосестек ауылының тұрғындары мен туристер үшін демалыс базасы. Құрылысты толық аяқтау үшін 6786 метрді құрайтын газ құбырын тарту үшін мемлекеттік қолдау өзінің оң шешімін берді. Кәсіпкерлердің кеңеске таныстырған жобаларының көп бөлігі екінші деңгейлі банктерден құрал жабдықтар алуға, өндірісті іске қосуға, айналым қаражатын толықтыруға алынған несиелердің пайыздық мөлшерлемесін 7%-ға субсидиялау үшін ұсынылды. Барлығы дерлік мақұлданды. Мейірлан Алтынбек, Алексей Оразов, Тәулік. Қияр мен қызанақ тұздау маусымы бітпей жатып, көкөністердің бағасы шарықтай жөнелді. Қызыл өнімнің ең арзаны қазір 200 теңгеден сатылады, ал картоп, сәбіз бен пияздың бағасы әзір тұтынушылардың көңіліне қонымды. Табыс базарында көкөністің бағасы күн өткен сайын түсіп жатыр. Біз келгенде келісі 60 теңге болған картоп қасқағым сәтте 5 теңгеге арзандап 55 теңге болды. Өзге көкөністің құны бүгін кешегіден 5 теңгеге кем. Көкөніс өзім бетап алып кеден әкеліп атырмын. Но местный картоп бетап алып кеді. Мына қатар іші ақ, мына қатардың іші сары, мына қатардың іші ақ. Сосын мал көп 70. Бағасы капуста 60, жуа 60. Сатылымдағы жуа Жамбыл облысынан тасылады. Сәбіз Павлодардан жеткізілсе, аймақаралық кооперация шеңберінде Қостанай мен Оралдан арзан картоп әкелінеді. Бұл өнімдер сенбі сайынғы жәрмеңкелерде тез сатылып кетеді, дейді сатушылар. Бағасы 55-тен Жамбылский жуа. Картоп Қостанайдан келіп тұр, 45 теңгенің оптовый бағамен осылай арзан бағамен сатылады. Постоянно болады бізде. Ярмашный бағада да осылай бағамен сатамыз. Марков бар, мартуковский 45 теңгеден 55 теңгеден разный. Есесіне қияр мен қызанақ жылдағыдай тұздау маусымы бітпей жатып қымбаттай бастады. Шағын коммуналдық базарлар мен супермаркеттерде келісі 350 теңгеге дейін көтерілген қызанақ табыста 250 теңгеге саудаланып жатыр. Сезонный товар это помидоры, огурцы. Маусымдық тауарлар қияр мен қызанақтың қымбаттағаны байқалады. Қызанақтар қазір 200-250 теңгеге, қиярлар 175 теңгеге сатылып жатыр. Жақында жеке шаруа қожалықтары өсірген тұздауға жақсы қызанақтар 190 теңгеге сатылды. Бұдан әрі баға өспейді деп ойлаймын. Қысқа қамданып жатқан халық көкөністі бағасына қарамай қапшықтап та келіп те сатып алып жатыр. Картоп 50-ден алдым, марков 65 деп жатыр, жуа 50 деп жатыр. Енді жылғы цена сияқты, былтырғыдай солай бағалар деген. Қияр қызғанақ алған жоқпыз енді, өзіміздің үйіміздің қасымызда өнімді өсіргесін. Жаңа қарап тұрмын, қиярлар 150 дейді, енді қазіргі уақытта енді сезон өтіп барады ғой. Не емес шығар енді, бәлінде қымбат емес шығар деп ойлаймын енді. Алдында алғанда біз енді алып жүрдік қой, жаз уақытында, сезон уақытында олар ценалары, бағалары жақсы болды. 30-40-тан болды, солай алдық қой. Осы жергілікті болған салбатып, ана бір жақтан келіп атыр дегесін өзіміздің жергілікті затты іздейміз негізі. Жәмен емес сияқты бағасы, маған қымбат емес сияқты. Гүлвира Сейтянова, Сергей Калашников, Тәулік. Ақтөбелік жас маман тіл шебері 2016 байқауының гран-при иегері. 15-16 қыркүйек аралығында Астанада тіл шебері 2016 республикалық байқауы өтті. Оған еліміздің 12 облысынан жиналған 30 жас мемлекеттік қызметші қатысты. Олардың 18-і Елордадан. Мәншүк Молдажанова қалалық мәдениет және тілдерді дамыту бөлімінің мәдени шараларды ұйымдастыру секторында жұмыс істейді. 25 жастағы бойжеткеннің мемлекеттік қызметте жүргеніне 5 жыл. Қазақ, орыс, ағылшын тілдерінде еркін сөйлейтін ол байқауды бір жыл күткен. Мектеп пен жоғары оқу орнын үздік аяқтаған Мәншүк қазақтың салт дәстүрі мен тарихы жайлы қойылған сұрақтарға мүдірмей жауап беріпті. Бұл байқаудан әрине менің әсерім өте жоғары, себебі мемлекеттік қызметшілер арасында бұндай сынды байқаулар күнде жылда бола бермейді. Бұл байқаудағы мен ең үлкен жетістігім деп ойлаймын, себебі өзінің кәсіби тұрғыдан өзімізді көрсете алдық, екіншіден біз өзіміздің білімімізді жетілдірдік. Егер де күнделікті уақытта біздер жаңағы қолданыстағы заңнамалармен, тәуелсіз Қазақстанның жаңағы жаңалықтарымен бөлісе жүрсек, енді бұл байқау арқылы сонау тарихтағы ұмыт бара жатқан білімдеріміз жандандырдық. Одан кейін басқа әріптестермен таныстық. Осындай жақсы бір сезімдермен қайттым бұл байқаудан. Жыл сайын ұйымдастырылатын байқаудың мақсаты қазақ, орыс және ағылшын тілдерін жетік меңгерген жас мемлекеттік қызметшіні анықтап өзгелерге үлгі қылу. Байқау үш кезең бойынша өтті. Әуелі қазақтың салт-дәстүрі, кейін тарих пен халқымыздың ұлы тұлғалары туралы орыс ағылшын тілдерінде баяндау, ал соңғы өнертаным айналымында берілген жаңылтпаштарды үш тілде жаңылмай
айту керек. Ағылшын тілінде, иә, маған қиын болды. Себебі сонау терминология, хандар туралы айтқым келді. Және де мен қарапайым екі ауыз сөзбен емес, сонда терминологиямен айтқым келгесін. Мен өте көп уақыт алды, оқу, жандандыру, жадыдағы нәрселерді қайта жаңғырту сол қиынға соқты маған. Барлық кезеңнен мүдірмей өткен Мәншүк тек елордалық жастарға ғана есе жіберіп алған. Өйткені шет тілі Астанада кез келген салада қолданыста. Әйтсе де білімінің арқасында 30 маманның ішінен суырылып шыққан жерлесіміз гран-при иегері атанды. Жанар Датқызы, Жаслан Жұбай, Тәулік. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Осы және өзге де хабарларымыздың видео жазбаларын youtube.com сайтындағы Рика ТВ арнасынан көре аласыздар. Амандықта жүздескенше.